Дегенде қалай қазақ ағылмасын, той жасайсың, құда жекжатыңда сағынғансың. Шаңырақтың шаттығы қырғыз әлі елі сонатыптар әулеті. Алдиядай әпкеміз тойдың жібін сөккен екен, қаптың аузы енді қайтып жабылмасын. Төріңізде құда жекжат дамылдасын, көздеген арман ниет түпкі болсын. Балаларыңыз батыр, жүрегі түкті болсын. Ал қаумалаған ағайын бүгінгі Тұрар менен Әлияға жасаған Ұлан Асыр ұлы тойларыңыз құтты болсын ағайындар. Армысыздар, бүгінгі әсем кеште ерекше көңілмен ыстық ықыласпен жиналған қадірменді қонақтар. Шұғылалы көктемнің керемет мерекелерінен кейін бүгін міне дүбірлі тойымызда қауышқанымызға қуаныштымыз. Әрине бүгін дүбірлі той, бүгін қуаныш. Той Тәңірдің қазынасы, той той қаласын, Тәңірім тойдан кенде қылмасын деп тілек тілеген қазақ бізге қашанда. Міне бүгін осындай думанды күндердің бірі, осындай Ұлан Асыр тойымыздың құрметті қонағы болып төрден орын алып тамашалағанның өзі үлкен ғанибет деп есептейміз. Олай болса жасап жатқан тойларыңыз, қуаныштарыңыз құтты болсын ағайын. Бәрекелді рахмет, қадірлі ағайын. Бүгінгі күні тайдан тұлпар шықты, балапаннан сұңқар шықты дейді. Ұлым ер жетсе, қызым бой жетсе деп армандамайтын қазақ жоқ. Мерекеміздің қуаныштың көгінде Сұлтандай ағамыздың бауыр еттен жараған, Балқия жеңгеміздің алтын құрсағынан тараған, ел сүйсініп қараған айналайын баладан деп, Тұрардай ұлы бар, Розадай мәпелеп отырған әдемі қызы бар, әдемі жақсы әулеттің шаңырағы шаттыққа толып жатыр. Ал бүгінгі күні Тұрар жігіттің сұлтаны, еліктің ылағындай, шығыстың шынарындай, Тұранның тұмарындай, таудың мөлдір бұлағындай, Әлия екеуі өмір айдында бірге халықтамақшы. Жүйрікті тұлпар етіп баптайық, жақсы ағайынды елге айтып мақтайық. Мен Ержан Асаба және Мая қыздарыңыз бісміллә деп Ұлан Асыр ұлы тойымызда ағайындар сіздерден рұқсат болса бірге бастайық ағайындарым.